Хакімшілік жауапкершілігі хақындағы кодекске анық жаса орнына ие болмаған реабилитация орайына жайластыру хақында іс жүргізу тәртібі кіргізілді. Міне, осы хақында әділдік министрлігі қанегесі сізге толық мағлұмат беріп өтеді. Низам менен Өзбекстан Республикасының хакімшілік жауапкершілік хақындағы кодексіне өзгеріс һәм қосымшалар кіргізілді. Низам менен хакімшілік сот ісін жүргізу хақындағы кодекстің анық жаса орнына ие болмаған шахсларды реабилитация орайына жайластыру хақындағы ілтимаснамаларды көріп шығуға байланысты нормаларын хакімшілік жауапкершілік хақындағы кодекске өткеру хамде тиісті істерді көріп шығуды хакімшілік судлардан жинаят істері бойынша район қала судларына өткеру белгіленді. Оған көре, хакімшілік жауапкершілік хақындағы кодекске анық жаза орнына ие болмаған шахсты реабилитация орайына жайластыру хақында іс жүргізу тәртібі кіртілді. Анық жаса орнына ие болмаған шахстың реабилитация орайға жайластырылуын талап етуші тикарлы анықланғанда, ішкі істер үйімі бұндай шахс ішкі істер үйіміне алып келінгенден бастап 48 сағатта оны реабилитация орайына 30 суткадан көп болмаған мүддетке жайластыру хақында сутқа ілтимаснама жіберу үшін материалдарды таярлау шарт. Анық жаса орнына ие болмаған шахсты реабилитация орайына жайластыру хақындағы материаллар бұндай шахс анықланған жердегі, яке реабилитация орайы жайласқан жердегі жинаят істері бойынша район қала судына ішкі істер үйінің тәртібінен кіртіледі. Ілтимаснама берілген пайттан бастап 24 сағат ішінде судья тарапынан жабық суд мәжілісінде жеке тәртіпте көріп шығылады. Низам рәсми жарияланған күннен бастап күшке кіреді.